Аптап ыстық адам өмірін жалмады. Қарағанды облысында соңғы бірнеше күнде 6 адам суға батып мерт болған. Төтенше жағдайлар мамандары мұндай қайғылы оқиғалар рұқсат етілмеген арнайы жасақталмаған жағажайларда шомылу себебінен орын алғанын хабарлауда. Қарқаралы ауданындағы Үлкен Көлден Төтенше жағдайлар департаментінің мамандары 1998 жылы туған ер адамның жансыз денесін судан алып шықты. Келесі күні Осакаров ауданындағы Ақпан бөгенінде құтқарушылар жағадан 6 метр аумақтан 19 жасар боз баланы суға батып кеткенін анықтаған. Ертіс Қарағанды каналда бір ер адамның өмірін жалмаса, Абай ауданында 1967 жылғы ер адам тілсіз жаудың құрбаны болды. На голубых прудах номер 4. Бүгін көгілдір тоғандар ауданында орналасқан рұқсат етілмеген жағажайда 1996 жылы туған ер адам суға батып кетті. Сол себепті тұрғындарға айтарымыз, арнайы жасақталмаған жерлерде суға түспеңіздер, алысқа жүзбеңіздер, алкогольдік ішімдік ішіп суға түспеңіздер, балаларға сақ болыңыздар. Жағдай ушықалы төтенше жағдайлар департаментінің мамандары алдын алу шараларын жүргізуде, адамдармен сұхбаттар жүргізіп, ескертпелер таратып, әкімшілік заң бұзушылық турасында хаттама толтыруда. Өткізіліп жатқан алдын алу шараларына қарамастан, бүгінгі күнге дейін жыл басынан 11 қайғылы факт орын алған болатын. Оның ішінде 3 жас өспірім бала. Сонымен қатар жаңағы біздің алдын алу шараларына суға түсу кезеңіне 106 біздің құтқарушылар дайын күйде сақталады. Олар жаңағы 7 құтқару пунктілерінде орналасқан. Аян Алматұлы, Оксана Митюхина, Николай Шевелев, 5-ші арна.